Biz ömürümüzde namaz okuyumuz, oraza ustayımız, hajlık kılamız, janağı, umra jasayımız. Yani kez gelgen amalga kerek bolan, sol amaldın kabul boluğuna kerek bolan şartları boladı. Kez gelgen amalga üç nerse gerek boladı, kabul boluğu için. Yani amaldar kabul boluğu için oğan üç dünya gerek, üç nerse gerek. Eğer de sol amaldın içinde olsa üç nerse bolmasa, ol amal Allah'tan aldığında ol kabul bolmaydı. Allah'ın aldığında ol ne bolmaydı eken, kabul bolmaydı eken. Olar ne? Birincisi, kez gelgen amal ol Kur'an-ı Kerim'ge say gelu kerek. Kez gelgen amal Kur'an'ın kagidalarına ne bolu kerek? Say gelu kerek. Eğer de ol Kur'an'ın içinde aşıktan aşık sol amal jayında söz kozgalmagan bolsa, ikincisi nege say gelu kerek? Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnet yoluna say gelu kerek. Kur'an-ı Kerim'in Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnet yolunu bir deb esepteytin bolsak, bul ekeuinin bir deb esepteytin bolsak, yani kez gelgen amal meyli ol namaz bolsun, meyli ol oraza bolsun, meyli ol қажылық болсын, мейлі ол құрбандық болсын, мейлі ол жаңағыдай мешіт соғу болсын, медресе соғу болсын, жақсы сөз сөйлеу болсын, Құран оқу болсын, айырмашылық жоқ. Кез келген амалдың қабыл болуының ең алғашқы шарты ол Құранға және хадиске не келу керек, сай келу керек. Егер де ол Құранға хадиске сай келінбесе, ya Kur'an'a hadisine say gelmese, Kur'an'ın kaidalarına say gelmese, hadisin kaidalarına say gelmese, onda ol amal hiç kanday kabul emez. Ol amal Allah'ın altında hiç kanday ne emez? Kabul emez. Ikinci ne gerek? Eğer de bizim istep jatkan amalımız Kur'an'da yok boldu. Ne bolmasa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinde yok boldu. Yani tikeli sözbe söz Kur'an-ı Kerim'den tabalmadık. Sözbe söz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinden tabalmadık. Bırak biz ol amal amalды не кыгымыз кеп атыр, истегимиз кеп атыр. Ол амал пайда тийип атыр. Адамдарга, халыктарга не кыгып атыр? Пайда тийип атыр. Ондай болса эне не кылуу керек ол амал? Ол амалга уламалар ия буну истесек дурус деп не беру керек? Рухсат беру керек. Түшүндүк па? Яғни Құран хадиске сай келу керек біріншісі. Егер де Құран хадисімізде табылмаса ол нәрсе, ол амалдың көрінісі Құран хадисімізде табылмаса, екінші не қылу керек екен? Екінші ол амалдың қабыл болуы үшін сол амалды үлкен-үлкен осы үлкен-үлкен ислам ғұламалары ол амалдың болуына рұқсат ету керек. Яғни ол амал дұрыс осылай жасалса сауап болады деп не қылу керек? Айтылу керек. Үшіншісі не керек? Үшіншісі, міне, сол екі нәрсені орындап жатқан кездегі адам баласындағы ықыласы керек. Адам баласы ол амалды жасап жатқан кезде ықыласы түрде не қылу керек? Орындау керек. Егер де кез келген амалда осы үш нәрсе табылмаса, ол амал неге бізден миллиондаған ақшаларды алмайды? Неге бізден ондаған жылдарды алмайды? Неге біз ол үшін өте көптеген күш қуатымызды, көптеген уақытымызды, көптеген абыройымызды сарптамаймыз? Ол Алланың алдында қабыл емес. Не үшін? Сен кімсің соншалықты ол амалды қабыл емес деп айта алатындай дәрежеде? Жоқ, мен ешкім емеспін, ол амалды қабыл емес деп айта алатындай дәрежеде. Бірақ Алла субхана ва тааля кез келген амалдың қабыл болуына осындай нелерді қойды? Осындай шарттарды қойды. Мәселе, мен намаз оқысам, егер де менің намазым Құранға сай келмесе, ол қабыл бола ма? Ол қабыл болмайды. Мәселе, мен намаз оқысам, ол намазым Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннетіне қабыл келмесе, ол қабыл бола ма? Тура келмесе, ол қабыл бола ма? Ол қабыл болмайды. Алла субхана ва тааля намазды қыблаға қарап оқыңдар деді. Мен қыблаға қарамай оқыдым. Құранда Алла тағала намаз оқитын болсаңдар, дәрет алыңдар деді. Мен дәрет алмай оқыдым. Құран-ы Кәрімде таза болыңдар деді. Денелеріңді таза болып намаз оқыңдар деді. Мен тазаланбай оқыдым. Kur'an-ı Kerim'de fakra'u metayassara minel Kur'an. Ol Kur'an'dan, ol namazın içinde özlerin, şamaların, jetkençe Kur'an ayetlerini okunlar dedi. Bırak men Kur'an'ın ayetlerini okugan jokpun. Yani men namaz okup durup, bul namazımın içindeki kagidalarım, bul namazımın içindeki dünyeler, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerine say gelmese, ne bulmasa oğan kayışı geletim olsa, menin okugan namazım namaz bulmaydı. Және де Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намазды бізге былай үйретті. Пайғамбарымыз тұрған кезде былай тұрасыңдар, қолдарыңды былай көтересіңдер, қолдарыңды былай байлайсыңдар деген сияқты бүкіл нәрсенің бәрін көрсетті. Сәжде руку былай жасалынады, сәжде былай жасалынады, қиям былай болады, сәлем былай береді. Енді мен келдім де, бұны өзгеше қылдым. Мен рукуды жасаған кезде алға қарай қисаймадым, жанға қарай қисайдым. Мен келдім, жанға қарай қисаямын. Өйткені қиса руку деген сөз не? Ол қисаю деген сөз. Мен келдім де, мен былай қисағым келмеді, мен былай қисайдым.
Мен басы отырған кезде булай отырмадым, басқашалап отырдым. Деген секілді. Яғни біздің амалым, намазым, намаз деп айтып атқан, ойлап атқан дүнием, егер де ол Аллаһ Тағаланың Құранына сай келмесе, және пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның хадисіне сай келмесе, ол намаз Алланың алдында не болмайды? Ол қабыл болмайды. Сосын ихлас үшіншісі. Kur'an'a say geldi, bizim amalımız edemi, Kur'an'ın içindeki hakidanın berine say geldi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinin berine say geldi, edemi. Yine de o sekiyonun beri toluk boldu. Ulamalar tarafından oğan toluğuman ruhsat verildi. Oselay jasalınsan Allah Tağalanın şariğatına say de, fikka say geldi. Yine de Allah beni ne kütüydü? Sol amaldı ne için orında vatsın degen nüktüydü? Menin ıhlası kütüydü. Yine de men o sekiyonun toluk kılıp durup ıhlasım bolsa, inşallah ol amal kabul. Егер де ол екеуін қойып тұрып, Құранға сай оқып тұрып, жаңағыдай сүннетке сай оқып тұрып, бірақ егер де мен соны ықылассыз оқитын болсам, ол да амал не болмайды? Ол да амал қабыл болмайды. Біз осыны дұрыстап білуіміз керек. Алла субхана ва тааля өзі үшін істеуі керек болған дүниені, яғни өзі үшін істеуі керек болған амалды басқа бір мақсатта істеген амал, басқа бір мақсатта істейтін болса, Алла ондай амалды да, ондай пендені де сүймейді. Жақсы. Onda biz birincisini düşündük, Kur'an'a saygı geliyor gerek. İkincisini düşündük, hadiske, şeriatka saygı geliyor gerek. Yine üçüncüsünde bir kişiye toxtalayık. Üçüncüsünde kişiye toxtalayık. Ütkeni menin odan kiyin bastavum kerek bolgan, bastavum kerek bolgan. Jañağı Kuday tamak, bastavum kerek bolgan. İhsan, bastavum kerek bolgan. Toy, bastavum kerek bolgan. Ölüm jetim, bastavum kerek bolgan. Jañağı jıyındardıñ barlığı osı töbedegi turgan üç nerse bunun içinde bolmaytın bolsa, bunun barlığı aşiin bos akşa şaşı boldı. Meselen birewler Aşiyin bir toy tomalak jasau üçin bälenbay milyon akşa ortadı. Kuday tamak jasau üçin bälenbay milyon akşa ortadı. Ya qaytıs bolgan äke eşesinin artınan jaña türlü türlü ihsandar jasau üçin bälenbay mıñdağa ne ortadı? Akşalar ortadı. Ne bolmasa janaza şıgargan kezde äkesi aytıwır janazas durus bolsun, kabirde tınış jatsın dep janaza şıgargan kezde oğan da bälenbay akşalar ortadı. Rasxotlar ketedi, densaulıktar ketedi, qança qança ayqay şu, qança qança jırtıs pırtıs mata ketedi. Durus pa? Eger de bul İstelinip atkan dünye, meyli ol toy bolsın, meyli ol Kuday tamak bolsın, meyli ol janaza bolsın. Eger de bular jogarda aytkan üç nersege say gelmeytin bolsa, ağayındar, keşiresizler, bol nerse äşin bosqa äwirelenu boladı boldı. Kudaydın zañının aldında, Kudaydın zañının aldında adamdardın oyu esepke alınbaydı. Kudaydın zañının aldında, Kudaydın şariğatının aldında, Kuday bulay jasa dedi mi, adamlar bulay jasamasan, bulay jasa kalay bolat degen oy aytuğa kuqısı jok. Kudaydın aytkan kağıdasının altında, Allah'ın aytkan zanının altında adamın ortağa bir oy tastap bunu bulay istesem jaksı olat deyip aytuğa nesi jok? Onun kuşu jok. Nege? Ütken ol Kuday emes. Eğer de Kudayga iman geltirse ol Kudaydın aytkanını istesin. Nege? Kuday ötken de aytıqı biz. Ne üçün onu Kuday deyip bilemiz? Ütken ol bükül nersenin iyesi, jene ol bükül nerseni bizden jaksı bilet. Jene ol bizge ziyan bolmağan nerselerge büyüradı. Bizde bul ömürde de, ol ömürde de baktılıkka jetkizetin nersege ne kıladı? Şarlaydı. Al bizden mınau kelte aklımız Kuday bilip durgan nerseni biz ne kımayımız? Bilmeyimiz. Sonun neticesinde biz bir jerde bolmasa bir jerde nege getiremiz? Katege jol beremiz. Adamlar balasının be, ballarının bärin akıllı bolup oylaydı. Qaytsam menin balam akıllı bolsa eken dep oylaydı. Bizdin jaqtağı, bizdin Orta Aziya xalqlarının arasındağı, yani Müslüman adamın akıllı dep sanagan balası men Müslüman emes adamın akıllı dep sanaytın balasının ortasında ayırmaşılık var. Biz akıllı dep sanagan balamızın içinde imanı var baldar deseptiyimiz. Mesela bir akıllı bala, yani akıl yesi bütün akıllı var, yani bası jaqsı jumıs isteydi. Sonumen birge ol imandı bolatın bolsa, adamlarga jaqsılıq jasap jatsa biz onu ne dep aytamız onu? Onu akıllı adam dep aytamız. Al bırak başka jaqta ol olay emes. Başka jaqta ol olay emes. Akıl degen nerse ne ol? Akıl degen nerse kez gelgen qıysayıp, sınıp turgan, bozulup turgan, qıysayıp turgan, istelinbey turgan nerseni oylanıp oturup, qurastırıp ne kılıw? İstey alıwdı onu akıl deymiz. Jäne de bilingizler, mına ömirde adamzat balasının baqtı ömir sürüw üçin tek qana akıldın özi jetkiliksiz. Adamzat balası baqtı bolıw üçin tek qana akıl jetkiliksiz. Onda qalay ol akıl bolsa, qalay ol jetkiliksiz bolat degen suraq tuwundalat. Мен сізге бір кішкентай ғана бір екі ғана сұрақ қояйын болды. Мына наркобизнес деген нәрсе бар өмірде, я, наркотиктің үлкен саудасы бар. Соны басқарып отқан адам ақылды ма, ақымақ па? А? Жоқ, ол ақымақ емес, ол ақылды. Ақымақ болса басқарамайды. Ақымақ деген нәрсе не ол? Ақымақ деген нәрсе ол өзінің ісін әйтеуір кез келген күйде істей берген адамды айтады.
келет да, мына битип турат да, бу сынбайдыгы тасе салат, жерге лактыра салат деген сыякты. Яны ахмак деген нерсе, яны акылды, акылды. Яны баганагыдай кыйсайып, бузулуп жаткан нерсени ойластырып, отуруп жыйнастыруу. Ал ахмак деген нерсе аны уйтуп карастырмайт. Дәл сөгүнчө тура салат, болду, адеми керемет деп коя салат. Akıllı degen nerse ol baskara alat, ol yelde baskara alat, jerde baskara alat, kavumdu baskara alat, bir nerseler joktan bar kılıp kurastır alat. Burası baganagıday, musulmandardın akıllı adam deyip esiptewi menen ömirdegi musulman emeslerdin akıllı adam deyip esiptewinin ayırmaçılığı bar da. Musulman adamlar akıllı adam deyip esiptegen kezde biz elbette dünyanın ahiretti koskan adamdı akıllı deyip esiptewimiz. Al kafirler ol dünyanın ahireti kosup oturmaydı. Kafirler o ömürde bası jaksı istese onu kim deb esepteydi? Onu akıllı deb esepteydi. Eğer de jağı ülken-ülken narkobiznes, bälenbay milyon milyardlar aynalıp turatın ülken-ülken narkobiznesin basında oturgan adamlar ahmak bolsa, не болса ахмақ демей қояйықшы, мен әшейін парасой, мен сияқты ақылының дәрежесі, мен сияқты қарапайым адам болса, ол ондай дәрежедегі үлкен бизнес не істей алмайды? Ол басқара алмайды. Өмірдегі ең үлкен саудалардың бірі, өмірдегі ең үлкен сауданың бірі тағы да не? Заңда не? Процент, кредитный система, проценттік система. Бұны басқарып отқан адамдар ақылды ма, ақымақ па? Ақылды. Ülken-ülken avtomat çıkar, yadırni arujeler çıkar atını, arujeler çıkar atını, karujarak çıkar atını adamlar. Akıllı mı, akmak mı? Akıllı. Gördünüz mü? Yani ömürde, ömürde, jalp aytkan kezde, adamzat balasının en köp ziyan beretin nerselerde uyumdastırıp atkan da ol akıl, en köp payda beretin nerselerde uyumdastırıp atkan da ol ne? Ol akıl. Akıllı bolmasa, ol olardı ne istey almaydı? Uyumdastır almaydı. Просто біздің ақылды деп айтатын адамымыз бен оның ақылды деп айтып отқан адамының айырмашылығы бар болғаннан кейін біз оны не істей алмай отырық? Ол ақымақ қой, ақыретін құртып отыр ғой деп ойлауымыз мүмкін. Бірақ ол адам ақырет жайындағы ақылды айтып ойлап жатқан жоқ қазір. Просто оның басындағы миы не қылып отыр? Қозғатып отыр. Айтайын деген нәрсем не? Егер де өмірде тек қана ақылдың өзі ғана болатын болса, адамның барлығы бақытты болады деген сөз жоқ. Өткен өмірдегі өте көптеген бақытсыздықтарды құрастырып атқан сол ақыл иелері деп Құрандағы ақыл иелері емес, жалпы қарапайым ақыл деген нәрсе бар ғой бізде басқара алатын сол нәрселері мықты адамдар. Мәселен, Еуропа мемлекеттерінің көбісі бай, Африка мемлекеттерінің көбісі кедей. Қайсының астында қазба байлықтары көп деп ойлайсыз? Африканың астында қазба байлықтары көп. Мұнайлары көп, алтындары көп. Шыны керек, шынымен Африканың астында қазба байлықтары көп. Бірақ неге олар кедей, неге мыналар бай? Қызықта өмір ше. Өмір қызық. Жалпы айтқан кезде, егер де ақыл ғана адамзат баласын бақыттылыққа жеткізетін деп ойлайтын болса, ол қате пікір. Өйткені қазіргі таңда бүкіл нәрсенің бәрін өзіне қарай бұрып алған, өзінің өмірін ғана әдемі қылып алған адамдар олар ақымақтар емес. Бірақ енді адамзат баласын бақыттылыққа жеткізетін нәрсе не ол десе, адамзат баласын бақыттылыққа жеткізетін ол иман. Бағанағы ақылға егер де иман деген нәрсені қосып бермесең, ол ақыл ақыл, мынау бүкіл адамдардың бәрін өзіне ғана не қылып алады, құл қылып алады. Анау ақыл, анау адам. Егер де ода иман болмаса, егер де ол ақыретке деген сенім болмаса, егер де ол Алла деген қорқыныш болмаса, сол үшін қазақ не дейді? Құдайдан қорықпағаннан қорық дейді. Құдайдан қорықпаған адам, ол бұл өмірде оның басы қатты сітін болып қалса, егер де ол қатты ақылды болып қалатын болса, онда қалған адамдардың бәрі просто өзіне құл қылып алады. Біздің бүгін айтайын деп атқан нәрсеміз не? Бағана үш нәрсені түсіндік қой. Яғни кез келген амал Алланың алдында қабыл болу үшін оған не керек? Оған бірінші Құранға сай болу керек. Одан кейін сүннетке сай болу керек. Егер де бұл екеуінде табылмаса, бұл екеуінде табылмаса, ол амалға ғоламалар, иә, дұрыс, осын істей берсең болады деп, қияс жолымен оған дұрыстығына пәтуа шығарылған болу керек. Ижма жолымен, қияс жолымен бұл екеуіне оған пәтуа шығарылған болу керек. Егер де осылардың бәрі түгел болса, одан кейін не керек? Одан кейін сол амалды жасауға ықылас керек. Егер де осы үшеуі орындалса, онда иншалла сіздің қолыңыздағы амалыңызға печат басылып, Алланың құзырына кетеді. Енді ар жақ қарай Алла субхана ва тааля қабылдап қабылдамауын өзі біледі. Өйткені ол кім? Өйткені ол Құдай. Бірақ Алла осылай істесеңдер қабылдайын деп бізге уәде берген ба? Уәде берген. Алла ол уәдесіне не қылмайды? Таймайды. Соның ішіндегі үшінші пункті ықылас деген нәрсеге кішкене тоқталғым келеді. Ықылас деген сөз қаяқтан шыққан? Арабтың тілінен ахласа юхлису ихласан деген сөзден шығады. Ахласа юхлису ихласан. Негізгі мағынасы не? Оның лұғави мағынасы бір заттан ол затқа қатысы жоқ болған нәрсені шығарып тастауды ахласа деп атайды.
Мысалы мен әр дайым осы телефонды көтеріп алғанда оған мысал қып айтам. Мынау телефон. Мынау телефонның несі мынау? Мынау телефонның чехолы. Бірақ бұл телефонға жата ма? Жатпайды. Егер де мен осы телефоннан чехолды алып тастасам, ахлясту деп айтам. Яғни телефоннан чехолды не қылдым? Алып тастадым. Телефонға қатысы жоқ болған нәрседе телефоннан телефонға қатысы жоқ болған нәрсені не қылдым? Алып тастадым. Не болмаса бір жерде не тұр? Бір коробкада алма тұр да, оның ішінде 5-6 не бар жатыр? 5-6 оның ішінде алмұрт жатыр. Егер де сол 5-6 алмұрты алып тастасам, мен ахлясту деп айтам. Яғни мен алманы алмұрттан халыс қылдым. Яғни алманы алмұрты алып тастау арқылы тек қана алманың өзін ғана қалдырдым деген сөз. Бұның терминдік, тілдік мағынасы сол. Енді бұның шариғи мағынасы не? Шариғи мағынасындай, кез келген Аллах Тағаланың разылығы үшін істелінетін амалды басқа бір нәрсе үшін істемеу ықлас деп аталады. Кез келген амалды жалғыз Алланың разылығы үшін істеу ол ықлас деп аталады. Сұныңыз ба? Мәселен бір амал бар дейік, ол амалды 100% деп алайық. Сол амал қашан 100% көлемінде бүкіл барлығы Аллах үшін арналады, онда ол амал қабыл иншаалла. Егер де сол 100%-ның ішіне какой-то бір 1% кірсе, 99% Құдай үшін, 1% көкемнің маған шапалағы үшін істелінетін болса, ол қабыл емес. Оны рия дейді. Рия деген нәрсені ескестір ғой, рия деген нәрсені қожа көрсінге жұмыс істеу. Амалды қожа көрсінге істеу. Ихлас деген не? Ихлас деген кез келген Алла разылығы үшін істелінетін амалды Алланың өзі үшін істеу. Егер де оның ішінде басқа бір нәрсенің септігі болатын болса, егер де оның ішіне Алланың разылығынан басқа бір нәрсе қосылатын болса, ол амал Алланың құзырында қабыл амал деп есептелінбейді. Енді осы жерде кішкене отырайық, өзіміздің ойымызды бітіп жүктейік те, өзіміздің ойымызға қарайық та, так осы уақытқа шейінгі істеген амалдарымызды біз не үшін істеп жатырмыз, қалай істеп жатырмыз бір қарап көрейік. Қызық бір сұрақ бар да менде адамдарға. Қызық бір сұрақ бар. Қандай? Аллах Тағала бір күнә жасаған адамға бір күнә жазады. Бір сауап жасаған адамға бір сауап оны 10-ға көбейтіреді, ол 10-нан 700-ге көбейтіреді, ол одан ары қарай көбейіп кете береді. Солай ғой ақыр. Хадисте келген, Құранның аятында келген және хадисте келген. Бір адам бір күнә жасаса, оған неше күнә жазылады? Бір-ақ күнә жазылады. Бір сауап жасаса, оған қанша сауап жазылады? Бірден 10-ға шейін, 10-нан 700-ге шейін, оның ар жаққа қарай көбейтіріледі. Бірақ неге? Именно қиямет келген кезде оның сонша сауабы көп бола тұра, оның күнәсі көп болып қала береді. Өйткені оның күнделікті істеп жатқан амалдарының ішінде қарап мен мұсылманды айтып жатырмын. Біз өзімізді айтып жатырмын, қазір өзімізді айтып жатырмын. Күнде мәселен біз бүгін бір күн өмір сүрдік. Енді Меккеде жүрген кезімізде бір күн өмір сүрдік, например. Сол бір күннің ішінде өзіңіз есептеп көріңіз. Қанша жақсыз сауап істедім деп ойлайсыз, қанша күнә істедім деп ойлайсыз. Есептеп көріңіз. Мысалы күнәлер мәселен бір 10 шақты болса, бірақ сауабыңыз сіздің 100 шақты болып отыр ғой. Сауабыңыз 100 шақты болады. Әрбір субханалла деген сөзіңіз сізге не болып отыр? Сауап болып отыр. Енді 100 деп есептеңіз. Сауап 100 деп есептейік, күнәні 10 деп есептейік. 10 күнәге Алла неше күнә жазды? 10 күнә жазды. 100 сауап істедіңіз. Аллах Тағала оған қанша сауап жазды? 1000 жазды дейік. 1000 жазды дейік. Егер де әр күніміз осындай 10 мың болып отыратын болса, мынау 10-да 1000-нан 10-дасы қанша қалады? 990 қалады. Ертең біз қияметке барған кезіміз негізі біздің сауап күнәміз не болу керек? Күнәміз көрінбей кету керек. Сауабымыз не болу керек? Көп болу керек. Бірақ өкінішке орай адамдарда бұның керісіншесі болады. Сауап аз, күнә не? Күнә көп болады. Неге? Өйткені ол адам сауап істеп жатырмын деп ойлайды. Намаз оқиды, ораза ұстайды, зекетін береді, умраға барады, Құран оқиды, жақсы амал жасайды, біреуге ихсан береді, біреуге 10 мың теңге береді, біреуге 100 мың теңге, біреуге жәрдем береді. Бірақ ол сауаптарым көп деп ойлап жүр. Бағанағы ықылас деген жерге келген кезде оның сауаптарының барлығы минусқа кіріп кете береді деші. Оған мен әрдайым қарапайым бір мысалды айтам. Өзімнің басымнан, өзімнің өмірімнен өткен 2013-2017 жыл аралығында мен Нұр-Мүбарак университетінде оқыдым. Нұр-Мүбарак университетінде мәселен жаздың күні бізді неге жібереді? Практикаға жібереді. Сол кезде мен Сарыағаштың орталық мешітінде практика өтуге сол жерге орын алдым. Барған ем, сол жерде енді сол жерде өзіміздің жолдас балдарымыз бар. Қазіргі Сарыағаштың бас имамы Тұрлыбек бауырымыз, сол жігіт наиб еді. Ол жерге барды, қуанды. Ей, Нұрсұлтан, жақсы болды келгеніңе. Жұмаларға шығамыз, уағыздар айтамыз. Сөйтіп жүрген кезімізде дәретханаға біз жақсы бір дәретханаға бір идея, бір жақсы бір ой тасталынды. Кеңдер осы дәрет
дәретханаға Өзбекстанның дәретханалары сияқты бір стерильный машина аламыз, кір жуатын машина аламыз, сөйтіп аяқ сүртетін трапка жаңа шашық, қол сүртетін шашық қоямыз, кейін дәретхананы тазалап тұрамыз. Анау жаңадай аяғын сүртіп кеткеннен кейін оны аламыз, жуамыз, қайтып іліп, қайтып жайып тақтап қоямыз. Дәретхана әрдайым 5 уақытнама тазалап тұру, бірақ оған айлыққа біреу керек. Кім жұмыс істейді деген кезде, ақыр мен сол жерде практика жүрген, да мен істеймін дедім. Маған ақша керек, мен оқуым керек, мен істеймін деп әр практикада, әр сол жерде айлыққа ақша істеуге әрекет жасадым. Бірақ ол бір жаздың кезі еді. Жаздың уақыты, дәл сол уақыттар Рамазан айы болып жатқан және қауын қарбыздың енді пісіп жатқан кездері. Рамазан айы болып жатқан қауын қарбыздың енді пісіп, неге мен қауын қарбыз айтып жатырмын? Өйткені менің айтайын деп жатқан нәрсем оның қатысы бар қазір. Бір күні барлығы намаз оқып, тарауих оқып кетті. Намаз тарауих бітті. Енді мен күнделік келіп әжетхананы тазалауым керек қой. Әжетхананы тазалауға келсем, бір кабинканы ашып қалсам, бір кісі. Енді анау іші қатты ауырған ба, может, қауын қарбыз жегеннен іші қатты өтіп кеткен ба, жаңағы шешіп отырып үлгір алмаған ана жерге. Ол кәдімгідей былайына дуалдан бастап, оны не істеп қойған, бүлдірген. Сөйткенде қайтып жапқанда амал жоқ, есі жоқ, ұялғаннан кетіп қалған шығар енді. Дәл солай ананың ішіне неғып тұр, өзіңіз ойлап көріңіз, ана дәретхананың туалеттің іші дәл солай быт шығып жатыр. Мен не істеуім керек енді оны? Тазалауым керек. Сөйтіп барында мен енді не істеймін, өзім жұмысым, барып соны су шашып шығарып тазалап жатқан кезімде маған шайтан деген алейхи лана келді да былай деді. Яғни келіп бүйтіп көп қарап көріп отқан жоқ, просто маған солай ой тастады. Қандай ой тастады деп ойлайсыздар? Негізі армияда дәретхана тазалау деген абырой ма, абыройсыздық па? Абыройсыздық. Абыройсыздық. Армияда ол абыройсыздық. Бірақ исламда ше? Абырой. Ол абырой. Исламда ол абырой. Ол дінде ол абырой. Өйткені оның екінің бірі неғыла алмайды? Оның екінің бірі істей алмайды. Ана жерде менмен де уағыз айтып тұрған имамдар, ана жерде менмен де уағыз айтып тұрған шейхтар, немесе үлкен-үлкен дәрежедегі адамдар туалетке барып, туалеттің ішіндегі боқты не істей алмайды? Тазалай алмайды ғой деген шайтан маған ой тастады. Сөйтіп маған не қыла бастады? Нұрсұлтан, көрдің бе, сен осыны істей алып жатсың деді ғой маған. Сен молодесің, ана жерде бас имам, ана Тұрлыбек бауырың бұны істей алмайды, өйткені ол өзінше, бірақ сен не қыла бастың? Сен осы нәрсені істей алып жатсың дейді да. Не кетті өші? Рия кетіп жатыр да өші. Шайтан маған сондай идея тастап жатыр. Көрдің ба? Жұрттар істей алмаған нәрсені сен істеп жатсың. Ана жерде мен сондай ойға кеттім кәдімгідей. Шынымен ғой, ана ұстаздар істей алмайды. Ұстаздар ойыма келіп жатыр. Ана ұстаздар істей алмайды. Ана ұстаздар істей алмайды. Мен ақ істеп жатырмын ғой осын деп мақтанып істеп жатқан кезімде есімді жинадым да. Сосын шайтанға өзім былайша дедім. Шайтан, негізі ешкім бұл туалеттегі боқты жуғанмен мақтанбайды ғой негізі. Хотя бы осы жұмысымды тастасаң болады ғой деймін да. Хотя бы осыған араласпасаң, мейлі ана жерге барып мешіт соғып жатсам араласып жатсын, ана жерге барып зекет беріп жатсам араласып жатсын, ана жерге барып намаз оқып жатсам араласып жатсын, ана жерде барып уағыз айтып жатырмын араласып жатсын, ана жерге барып тұрып жаңағыдай түрлі-түрлі жақсы біреуге 10 мың теңге беріп жатырмын араласып жатсын, мейлі онымен бір мақтануға болады. Мен мешіт соқтым, мен мешітке кілем сап бердім, мен ананы қылдым, мен мынаны қылдым деп. Бірақ ешкім мынау туалеттің ішіндегі боқты тазалағанымен мақтана алмайды ғой деймін да. Хотя бы осыған тиіспесең болады ғой деймін да анағанша. Өзім ойым айтып жатырмын да былай. Айтқым келген нәрсе не? Алла субхана тағаланың алдында, Алланың алдында кез келген амал, егер де ол ықыласпен болатын болса, ол кішкентай болмайды. Мен сол жерде, мен өзімнің өмірімде сол жерде бір өзімнің өмірімнен бір сабақ алған жерім болды. Яғни бұл шайтан Иблис алейхи лана біздің әшейін қарапайым адамдардың алдында мақтана алмайтын амалдарымыздың да жоқ болып кетуін қалайды да ол ше. Дәу-дәу амалды қоя бер. Мешіт салу, медресе соғу, адамдарға жәрдем беру, 10 мың теңге, 100 мың теңге тарату, умра жасау, ол қой бер. Оны итак араласады оған. Бірақ анау адамдардың арасында жүріп, жаңағындай мақтана алмайтын нәрселердің де Аллах тағаланың алдына сауап болып барып қалуын шайтан қабылдамайтындығы жайында мен осы жерде бір сабақ алдым.